Қызыл аймақтағы өңірлерде онлайн түрде ғана құрбан шала алады. Қазақстанда қауіпті індеттің таралуы өршіп кетті. Осыған орай барша мұсылман қауымы асыға күткен құрбан айт мерекесінде карантиндік шараларды қатаң сақтауға тура келеді. Еліміздің мұсылмандары діни басқармасының төрағасы бас мүфти Наурызбай Қажы Тағанұлы бүгін мәлімдеме жасап, құрбан шалудың екі жолын ұсынды. Сары және жасыл аймаққа енген өңірлерде мемлекеттік санитарлық-эпидемиологиялық қадағалау органдары тарапынан рұқсат берілген жергілікті қасапханаларда санитарлық ережелерді қатаң сақтай отырып, онлайн және офлайн форматта құрбан шалуға болады. Ал қызыл аймаққа кірген облыстарда құрбан шалу рәсімін шариғаттағы өкілдік қағидасына сәйкес құрбан 2021.kz сайты арқылы тек онлайн режимде жүзеге асыруға рұқсат бар. Пандемиядағы шектеулер мұсылмандар асыға күткен құрбан айт мерекесіне де кері әсер етуде. Елде ковидтің таралуы күшейіп тұр. Соңғы күндері науқастар саны 5000-ға жуықтады. Үкімет карантин талаптарын күшейтіп жатыр. Қызыл аймақтағы өңірлерде құрбан шалуға да шектеулер енгізілуде. Осыған орай Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы мәлімдеме жасап, құрбан шалудың екі жолын ұсынды. Сары және жасыл аймаққа енген өңірлерде рұқсат берілген жергілікті қасапханаларда санитарлық ережелерді қатаң сақтай отырып, онлайн және офлайн форматта құрбан шалуға болады. Ал індет өршіп қызыл аймаққа кірген өңірлердің халқы онлайн режимде ғана құрбандыққа мал шала алады. Еліміздің қызыл аймақтарында бүгінгі пандемия жағдайында құрбан шалушыға қолайлы жағдай жасау және көмекке мұқтаж жандарды қолдау мақсатында өткен жылдың тәжірибесін қолданып, құрбан шалу рәсімін шариғаттағы өкілдік қағидасына сәйкес құрбан 2021.kz сайты арқылы тек онлайн режимге жүзеге асатын болады. Сонда қызыл аймаққа енген өңірлерде құрбан айт дастарханына қонақ шақыруға тыйым салынып отыр. Ал ауылдық жерлерде жеке тұрғын үйде тұратын әр адамның мұсылмандық міндетін атқаруына ешқандай шектеу жоқ. Бас мүфтидің айтуынша, құрбан айт мерекесінде қайырымдылық жасағысы келген жамағат пен көмекке мұқтаж жандар құрбан 2021.kz сайты арқылы өтініш бере алады. Бүгіннен бастап құрбан шалуға ниет еткен азаматтар осы сайтқа тапсырыстарын бере берсе болады. Ал мұқтаж отбасылардың өтініштерін қабылдау, сараптау және құрбандық еттерін жеткізіп беру жұмыстарымен діни басқармасының жергілікті өкілдері және еріктілер айналысады. Өздеріңізге мәлім, Шопан Ата қойшылар қауымдастығының төрағасы Алмасбек Садырбаев әлеуметтік желіде мал қырылып жұт болып жатқанда құрбандыққа шалмауды, мал басын сақтап қалуды және зардап шеккен өңірлерге көмектесуді ұсынған еді. Бас мүфти бірнеше адамның діни басқармаға мұндай ұсыныстар түскенін айтады. Дегенмен шариғат ережелерін сақтауға міндеттіміз, дейді ол. Шариғат ол ережелерден, талаптардан тұратын баршамызға белгілі. Алла Тағала қасиетті Құранда бізге бұйырған, Кәусар сүресінде Алла Тағала айтады: «Аллаға намаз оқы, Аллаға сыйын намаз оқы және құрбандық шал», дейді. Алла үшін намаз оқы және құрбандық шал. Осы аяттағы бұйрық бұл жағдай келген әрбір мұсылмандарға құрбан шалуды міндеттейді. Сондықтан ұсыныс беріп жатқандарға рахмет. Әрине, шариғаттың талап еткен шарттарын муфтилер немесе ғалымдар өзгерте алмайды. Ол өйткені Алланың талабы болғандықтан. Биыл құрбан айт мерекесінің бірінші күні 20 шілдеге келіп тұр. Осы күні республика аумағында таңғы сағат 7:00-де қатаң санитарлық норма талаптарын сақтай отырып, сары жасыл аймақтарда 10 минуттық құрбан айт намазы оқылады. Қызыл аймақта құрбан айт намазын оқу жергілікті санитарлық мемлекеттік бас дәрігердің қаулысына сәйкес жүзеге асырылмақ. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан.